Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлис, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда баламасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Шығарылым шатыр орталыға, шатыр материалдары зауытының қолдауымен дайындалған. Шатыр орталығы жабындық материалдар зауыты Северсталь комбинатының металынан жасалған каскад метал жабындысы. Профлис, сайтинг, суағар жүйелерін өндіреді және сатады. Сонымен қатар Қазақстанда баламасы жоқ. Нағыз жабындық дизайнмен жасалған Андалузия метал жабындысын өндіреді. Нысанаға бару, өлшеу, есептеу, жеткізу ақысыз. Несиеге алу мүмкіндігі бар. Қала бойынша ең төмен баға бізде. Біздің мекенжайымыз оңтүстік батыс ауданы 103-ші участок. Табыс базарының қасында. Телефон 947-500. Биыл атаулы әлеуметтік көмекті 30 мыңға жуық ақтөбелік алады. Бұл туралы бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалының активінде айтылды. Полицей әйелдер марапатталды, 50-ге жуық қыз-келіншек алғысқа ие болды. Жастар арасындағы жұмыссыздықты қалай жоюға болады? Бұл мәселе бүгін қаладағы жоғары оқу орнының ректорлары мен еліміздің ірі компаниялар өкілдері арасында талқыға түсті. Қайырлы кеш, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының қорытынды жаңалықтары. Студияда Гүлбаш Нақатова. Бүгін Нұр Отан партиясы облыстық филиалында актив жиыны өтті. Облыс әкімі Оңдасын Оразалиннің төрағалығымен өткен шарада партияның кезекті 18-ші съезіндегі тапсырмалар түсіндірілді. Әсел Сәлемова жалғастырады. Бүгін Нұр Отан партиясы облыстық филиалы активінің жиынында партияның кезекті 18-ші съезіндегі тапсырмалар түсіндірілді. Көтерілген мәселелердің бірі көп балалы аналар мен атаулы әлеуметтік көмек алатын жандарға қатысты болды. Былтыр өңірде атаулы әлеуметтік көмекті 20 мыңнан астам ақтөбелік отбасы алған. Оларға 717 миллион теңге қаржы берілген. Ал қазір атаулы әлеуметтік көмек беру үшін елді мекендерде әлеуметтік карталар толтыру жұмыстары жүріп жатыр. Тапсырмаға байланысты, өзгерістерге байланысты атаулы әлеуметтік көмек алушылардың саны өседі. Біз болжамымыз бойынша 29 мың аса адам келеді, жүгінеді деп отырмыз. Оған қосымша қаражат республикалық бюджеттен 3,5 миллиард теңге қарастырылуда. Министрдің баяндамасында айтылғандай, бұл көмектің барлығы бірінші шілдеден басталып беріледі деген неміз бар, тапсырмамыз бар. Қазір соған маңызды бір шаруаларымыздың бірі ол әлеуметтік карталар толтыру. Қазір елді мекендерді аралап, осы аз қамтылған отбасылармен кездесіп, оларға әлеуметтік карта толтыру үстіндеміз. Республикалық бюджеттің 45% әлеуметтік сұрақтарды шешуге бағытталады. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша бұл қаржы ұлттық қордан бөлінеді. Көпбалалы аз қамтылған отбасылардың жағдайын жасап, жалға берілетін пәтерлер алуға ықпал ету басты міндеттердің бірі. 1 шілдеден бастап елде ең төменгі күнкөріс деңгейі 14 849 теңгеден 20 789 теңгеге дейін көтеріледі. Атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған кезде отбасының жиынтық табысынан көп балалы отбасыларға, күміс алқа, алтын алқа төсбелгілерімен марапатталған көп балалы аналарға мемлекеттік жәрдемақылар, сондай-ақ балаларға арналған мүгедектігі бойынша жәрдемақылар, стипендия алып тасталынады. Үшіншіден, атаулы әлеуметтік көмек алушы аз қамтылған отбасылардың әр баласына ай сайын 20 789 теңге кепілдендірілген көмек төленетін болады. Биыл атаулы әлеуметтік көмек үшін республикалық және жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Аз қамтылған көп балалы отбасыларды қолдау үшін республикалық бюджеттен 3,5 миллиард теңге қаражат қажет. Одан өзге атаулы әлеуметтік көмек алуға қажетті құжаттар оңтайландырылып, тағайындау рәсімі жеңілдетіледі. Әсел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.
Жастар жұмыспен қамтылуы тиіс. Бүгін Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінде оқу орындарының түлектерін жұмысқа қысқа мерзімде орналастыру мәселесі көтерілді. Жиынға еліміздің ірі компанияларының және осында жұмыс ашып жатқан шетелдік фирмалардың өкілдері қаладағы жоғары оқу орындарының ректорлары қатысып, жастар арасындағы жұмыссыздық проблемасын талқылады. Бірлесе оны шешудің жолдарын іздеді. Төртінші курсқа келген кезде балаларға айтамыз, олар жұмысқа орналастыру керек, мұнай газын орналастыру керек, немесе тағы да басқан ол балалар оған жұмысқа, өз мамандығы бойынша жұмысқа барғысы келмейді. Соның бәрін зерттейтін орталық. Зерттеп, қазір күнде қарастырып жатырмыз, біз жұмысқа орналастыру үшін ең бірінші маман өзін таңдап барған мамандығын таңдап алу керек. Жұмысқа орналастырудың көрсеткішін көтеру үшін біз алдымен профориентациялық жұмыс жүргізген кезде 11-ші класты бітіріп жатқан оқушыдан сұрауымыз керек, сен қандай мамандықты жақсы көресің, қай мамандыққа барғың келеді. Бізде жақсы көретін мамандыққа бармайды, қай жерде грант бар соған барады, ол грантты бітіріп алғаннан кейін ол мамандыққа барғысы келмейді. Кездесуге келген ірі компания өкілдері биылдан бастап жастарды жұмысқа алу талаптары жеңілдетілетінін жеткізді. Тәжірибеден өту кезеңдері қысқартылып, жас маман үшін ұтымды жағдайлар қарастырылмақ. Еңбекқор жастар үшін есігіміз ашық дейді жұмыс берушілер. Айта кетелік, биылдан бастап қаладағы барлық жоғары оқу орындары студенттерінің басым бөлігін жұмысқа орналастыруға мүдделі болып отыр. Студенттер екі қолына бір күрек таппай қалмас үшін соңғы курстарда университет әкімшілігімен тығыз қарым-қатынаста болған абзал. 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мерекесіне орай нәзік жанды тәртіп сақшылары бүгін марапатқа ие болды. Облыстық полиция департаментінің қызметкерлері мүлтіксіз атқарған қызметтері үшін марапатталды. Әсел Сәлімова тарқатады. Полиция қыз-келіншектерге құрмет көрсетілді. Халықаралық әйелдер мерекесіне орай нәзік жанды тәртіп сақшыларды басшылығы құттықтады. Облыстық полиция департаментінің қызметін мүлтіксіз орындаған мамандары, екінші дәрежелі ішкі істер органдарының үздігі және құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медальдармен марапатталды. Осы 12 жылдан бері ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасында аналитикалық жұмыспен жұмыс жасаймын. Негізі жұмыс жасайтын ол документтерді қабылдап, барлық есепті ішкі істер министрлігіне жіберіп, штабпен жұмыс жасаймын. 8 март қарсаңында мені марапаттайын деп жатыр медальмен, өте қуаныштымын. Салтанатты жиынға ардагерлер мен қызметтік міндетін атқару кезінде қаза болған полиция қызметкерлерінің әйелдері де қатысты. Қазір облыстық полиция департаментінің 3000-ға жуық ардагері бар, 500-ден көбі әйелдер. Жұбайлары қызметтік міндетін атқарып жүріп, мерт болған 9 ақтөбелік келіншекке 30 000 теңгеден сыйақы табысталды. Бүгінгі салтанатты іс-шарада ішкі істер министрінің тарапынан қол қойылған бұйрықты жариялайтын боламыз. Онда 10 қызметкер марапатталып отыр. Оның ішінде бір қызметкер Қазақстан ішкі істер министрінің құрмет грамотасымен марапатталып отыр. Және құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үшін медальмен бір қызметкер, екі қызметкер әйеліміз ішкі істер министрлігінің грамотасымен, екі қызметкер алғыс хатпен. Ішкі істер органдарының үздігі екінші дәрежелі төсбелгісімен екі қызметкер марапатталып, және екі қызметкерге алғыс жарияланып отыр. Полиция департаментінде қазір 500-ден астам әйел полицей бар, 55-і әкімшілік мемлекеттік қызметкер, 95-і жалдамалы түрде және 86 тәртіп сақшысы келісімшарт негізінде қызмет етеді. Мерекелік шараға орай полиция қызметкерлеріне Қазақстан балалардың көзімен атты көрме ұйымдастырылған. Дизайнерлік студия шәкірттері салған портреттер, бисермен өрілген 10-нан астам туынды қойылды. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Әлемді аялаған ана бүгін қалалық мәдениет үйінде мерекелік концерт өтті. Концертке келгендерді алдымен үрмелі аспаптар оркестрімен өнерпаздар қарсы алды. Кейін шаһарға еңбегі сіңген түрлі саланың қыз-келіншектерін қала әкімі Ілияс Испанов мерекелерімен құттықтады. Қонаққа келгендер арасында ардагерлер де бар. Әуезді ән айтылып, би биледі. Өнерлі жастар шоу ұйымдастырды. Әйел әлемнің нұры бүгін арулар мерекесі қарсаңында Астана ауданының әкімі Бағжан Тілегенов түрлі салада қызмет етіп жүрген 40-қа жуық нәзік жандыларға құрмет көрсетті. Қалалық оқушылар сарайында өткен салтанатты кешке көпбалалы аналар, денсаулық сақтау, мәдениет саласының өкілдері, педагогтар, құқық қорғау органдарының қызметкерлері шақырылған.
Арнайлы болса айыл адамдар шақырып, құттықтап жатқанына көп-көп рахмет айтамыз ұйымдастырушыларға. Барлық айылдер қауымын, аналар қауымын, айылдер күнімен құттықтаймын. Біздің төтенше жағдайлар департаментінің атынан құттықтаймын. Барлықтарыңызға табыс, денсаулық. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, елде тек қана бейбітшілік болып, осындай шараларды жиі-жиі өткізіп отыруға біздің елімізде мүмкіндік зор болсын. Аудан әкімі әр саладан жиналған сұлуларды мерекесімен құттықтап, жылы лебізін білдірді. Гүл шоқтары мен алғыс хаттар сыйланды. Әйелдерді марапаттау салтанаты концерттік бағдарламамен жалғасты. Қалалық оқушылар сарайының өнерпаздары даярлаған концертті тамашалауға 300-ге жуық қыз-келіншек шақырылған. Көппалалы отбасылар әлеуметтік көмекті 1 сәуірден бастап алуы керек. Мемлекет басшысы әлеуметтік аз қамтылғандар мен көппалалы отбасылар жақын арада мемлекеттің қамқорлығын сезінуі қажеттігін тапсырды. Көмекке аса мұқтаж табысы аз азаматтар, көппалалы отбасылар биылғы 1 сәуірден бастап әлеуметтік көмекті алуы тиіс деді Нұрсұлтан Назарбаев әлеуметтік саясатты жүзеге асыру мәселелері жөніндегі кеңес барысында. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Гуманитарлық дағдар жағдайындағы Эр-Рукбан лагерінде тұрып жатқан босқындар уақытша қоныстандыру орындарына көшіледі. Сирия билігі барлығын қабылдауға әзір. Баспаналар жаңадан тұрғызылған. Балаларға мектеп те бар. Пәтерлер 15 мың адамға арнап салынған. Босқындарға тегін беріледі. Эр-Рукбан лагеріндегі жағдай қиын дейді Ресей қорғаныс министрлігі. Шатырлы қалашық қоршалған. Ақшқа бағынышты жасақтар қорған ішінен ешкімді сыртқа шығармай отыр. Лагер маңында 300-дей адам жерленген. Бұл босқындар арасында өлімнің жоғары екенін көрсетеді. Ақштың арнайы өкілі Эллиот Абрамс Вашингтон Венесуэла билігімен байланыс орнататын үшінші елдерге қарсы санкция салуы мүмкін екендігін мәлімдеді. Ақштың ұлты қауіпсіздік бойынша кеңесшісі Джон Болтон Венесуэладағы рөлі артқандығы үшін бұған дейін Кубаға ескерту жасаған болатын. Ақш оппозиционер Хуан Гуайдоны Венесуэла президенті ретінде мойындаған. Каракас болса Венесуэланың ішкі мәселелеріне араласқан Вашингтон елде мемлекеттік төңкеріс әзірлеп жатыр деген күдік келтіреді. Франция түрмесінде күзетшілерге шабуылдаған жазасын өтеуші ұсталды. Арнайы жасақтың атқылауы кезінде қылмыскер мен оның әйелі жараланған. Әйел сол жерде жан тапсырды. Кеше 27 жастағы жазасын өтеуші Микаэль Шоолио түрменің екі күзетшісіне шабуылдап, оларды пышақтаған. Кейін әйелмен бірге кездесу бөлмесіне қамалып алған. Осылайша ол желтоқсан айында Страсбург орталығында Рождество жәрмеңкесінде қарудан оқ жаудырған, артынша полициялармен өлтірілген Шерифа Шекаттың өшін алғысы келген болуы мүмкін. Франция әділет министрі Николь Беллубе оқиғаны кестік шабуыл деп атады. Франциядағы күзеті мықты саналатын түрмеде тергеу жүргізіледі. Себебі Шоле осы түрмеде радикалды жолға түскен. Ол адам ұрлау, өлтіру, қарулы тонау баптарымен сотталып, 30 жылдық жазасын өтеп жатқан. Ташкент соты Гүлнара Каримованы колонияға қамауға үкіметті. Өзбекстан билігі 46 жастағы Гүлнара Каримованың ұсталғанын растады. Сот жаза өтеу шарты мен тәртібін қасақана бұзған Каримованың еркіндігін шектеу жазасын өзгертіп, оны жалпы режимдегі түзеу колониясына қамауға үкіметкен. Прокуратураның түсіндіруінше Гүлнара Каримова байланыс құралдарын интернетті пайдаланған және келтірген зиянды өтеуге белсенді түрде бөгет жасаған. 2015 жылы Өзбекстан соты Гүлнара Каримованы бопсалау, ақша жымқыру және салық төлеуден жалтару қылмыстары бойынша айыпты деп танып, 5 жылға бас бостандығын шектеу жазасын тағайындаған болатын. Гүлнара Каримова жазасының қалған бөлігін колонияда өткізеді. Оралда облыстық кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының қызметтік кабинетінен ер адамның денесі табылды деп хабарлайды Қазақпарат. Батыс Қазақстан облыс полиция департаментінің баспасөз қызметінен түскен мәліметке қарағанда, оқиға кеше болған шамамен сағат кешкі 9-да департаменттің кезекші бөліміне басқарма басшысының орынбасары Хасен Тоясовтың денесі табылғаны жөнінде хабар түскен. Алдын ала мәлімет бойынша ол асылып қалған. Қазіргі кезде сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде деп хабарлайды департаменттің баспасөз қызметі. Батыс Қазақстан облыс денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметінің мәліметінше, марқұмның денесін күзетшілер басшының демалатын бөлмесінен тауып алған. Алматы түрмесінде сотталушылар мекеме қызметкерін соққыға жықты. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің кеңесшісі Нұрділда Ораз айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Алматы облысындағы Заречный елді мекеніндегі ЭЛА 155-14 мекемесіне белгісіз біреулер сырттан сотталғандарға тыйым салынған заттар бермек болған. Аулаға сырттан лақтырылған заттарды алмақ болған үш сотталушыны кезекші бақылаушы байқап қалған. Олардың жолын кеспек болған қызметкер қарсылыққа ұшырады және дене жарақатын алды. Қызметкер медициналық мекемеге жатқызылды деді ресми өкіл. Оқиға орнына жеткен арнайы жасақ сотталушыларды ұстап тәртіптік изоляторға қамады. Қылмыстық іс қозғалған, қызметтік тексеру басталды.
Қазақстанның бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин қызылша ауруына қатысты кезекті бақылау шараларының нәтижесін жариялады. Оған сәйкес Астана қаласында қызылшаның көрсеткіші орташа деңгейден асып кеткен деп хабарлайды Қазақпарат. Қоғамдық денсаулықты қорғау комитет төрағасының айтуынша, соңғы бір аптаның ішінде республика бойынша қызылшаға 438 адам шалдыққан, олардың ішінде 282 адам 14 жасқа дейінгі балалар қызылша барлық аймақтарда тіркелді. Астанада бір аптаның ішінде 99 оқиға болды. Осыған байланысты ауруханада қосымша кереуеттер қойылып жатыр. Жалпы республика бойынша 186 адам ауруханада ем-дом алуда. Ластанада 15 адам ауруханаға түсті. Олардың ішінде 10 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Қайғылы оқиғалар тіркелген жоқ, деді Бекшин Астанада өткен баспасөз мәслихатында. Оның сөзіне қарағанда, бір аптаның ішінде қызылшамен ауырып қалғандардың басым бөлігі Атырау, Жамбыл, Маңғыстау, солтүстік Қазақстан, Павлодар және Түркістан облыстарында, Астана және Шымкент қалаларында тіркелді. Бас санитар Қазақстан тарапы вакцинациядан өтуге кеңес беріп отыр. Денсаулық сақтау министрлігі вакцинаны сатып алуға қосымша 580 миллион теңге бөліп берді. Оған қызылшаға қарсы тағы 478 мың вакцина сатып алынады. Жоспар бойынша 1 сәуірде вакцинация басталады. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Жасөспірімдер үш тілде ән орындап сайысты. Бүгін облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығында екі жұлдыз музыкалық байқауы өтті. Бүгін достық спорт кешенінде өткен баспасөз мәслихатында республикалық жауынгерлік өнер ассоциациясының бас директоры Абат Иманбаев өңірдегі өкілді таныстырды. Видеть ясно, выглядеть классно. Вам поможет «Оптика Взгляд». Акция «Стильные оправы» 500 тенге. При заказе очков компьютерная диагностика бесплатно. Линзы всех видов, бифокальные, астигматические, прогрессивные, цветные контактные линзы в наличии. Изготовление очков от 15 минут. Ремонт любой сложности, без перерыва, без выходных. Рады вас видеть. «Оптика Взгляд». У Алиханова 32, напротив остановки железнодорожный вокзал. Көктем, мерекелер мен сыйлықтардың уақыты. Зимний сад мейрамханасы Ақтөбе қаласының тұрғындары мен қонақтарын көктем мерекесімен құттықтайды. Сіздерге, сіздің отбасыңызға және жақындарыңызға махаббат, денсаулық, бейбітшілік, амандық тілейді. Мерекелік кештерді жанды музыка, шоу бағдарламалары, әрі байқаулар, сыйлықтармен өткізуге және де ең таңдаулы өзбек, қазақ, Европа тағамдарынан дәм татуға шақырады. Корпоративтік банкетке тапсырыс берсеңіз, сізді сыйлық күтуде. Тәтті үстел тегін. Шуақты көктемді Зимний сад мейрамханасында қарсы алыңыз. Кіру есігі Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. 3w.aktyubaradio.kz сайтында. Aktyubaradio.kz сайтында. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғам ұжымы бұл өндірісте ерлерімен иық тірестіре жұмыс жасап жатқан қыз келіншектерді ерекше құттықтады. 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында Алпауыт компанияның 10 қызметкері сұлулық сайысында бақ сынады. Қазхром Ажары 2019 байқауына өзге өңірлердегі зауыттардан да жұмысшылар қатысты. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин компанияда қызмет ететін көпбалалы 8 анаға алғыс хат пен ақшалай сыйлық табыстады. Көктемнің ең әдемі мерекесінде өңірдегі ірі Қазхром компаниясында қызмет ететін қыз-келіншектер арасында сұлулық байқауы ұйымдастырылды. Ақтөбе облысының 150 жылдығына, ARG-дің 25 жылдығына орай алғаш өткізілген бірінші байқауда 10 ару бақтарын сынады. Еліміздің 4 қаласында ірі зауыттары бар, Алпауыт компанияда жалпы саны 5000-ға жуық әйел еңбек етеді. Олар өндірісте электр дәнекерлеуші, жөндеуші, зертханашы, мөлшерлеуші, жүргізуші, металл жонушы, темір ұстасы болып жұмыс жасайды. Әйелдердің көбісі жұмыс орындарында қызмет етеді. Олардың жұмыстары өте оңай емес, ауыр болып табылады. Сондықтан біз оларды сыйлап, оларды бүгінгі 8 март күні әдейі біз осындай мереке өткізіп жатырмыз. 8 март күні қыз аруын өткізіп жатырмыз. Қазхром Ажары дейтін. Бұл шарада негізінен жұмысшы мамандықта жасайтын әйелдер қатысып жатыр. Біз олардың жұмысшы екенін ұмытпауымыз керек. Олардың ауыр жұмыста жасап жатқанын еске сала отырып, оларға осындай шаралар өткізіп жатырмыз.
Сулық байқауына сонау Қарағанды қаласынан келген үш баланың анасы Эльмира Арнова қатысты. Қазмарганет скен басқармасында 2012 жылдан бері жұмыс жасайды. Ақылына көркісай Эльмира байқауды нағыз қазақ аруларының қандай болатынын көрсетті. Бізде коллективті келісім шарт бойынша елдерге өте жақсы шарттар жасалған. Айта берсек көп қой, оның бірі мысалға 18 күн төленген жақсы жағдай жасалған әйел адамдарға. Бізде әйел адамдар жеңіл жұмыста ғана жұмыс істейді, түнгі сменаға шықпайды, сондықтан да ойлаймын, что жақсы нетілген деп, жағдай жасалған деп. Арулар мерекесінде компанияда ұзақ жылдар бойына еңбек етіп келе жатқан көппалалы аналарда ұмыт қалмады. Шараға қатысқан облыс әкімі Оңдасын Оразалин 8 келіншекке ақшалай сыймен алғыс хаттар табыстады. Цехтағы жұмысы, бала тәрбиесі, үй шаруасын қатар алып жүрген аналар қашанда марапатқа лайық, дейді өңір басшысы. Қазақстан акционерлік қоғамының Ақтөбе облысының жалпы әлеуметтік экономикалық саласында орны өте ерекше, қосып отқан үлесі ерекше, оның үстіне мыңдаған коллективті тәрбиелеп келе жатқан сондай ұжым, соған байланысты біздер мына арнайы келіп, осы келе жатқан мейрамдарымызды осы отырған залда ханымдарды құттықтауға рұқсат етіңдер. Байқауға барлық талаптарға сай келіп, залдағы көрермендердің ыстық ықыласына бөленген сұлуда өнері келіскен ару Гауһар Мамбеталина Қазқұрам Ажары атағын жеңіп алды. Барлық сынақтан сүрінбей өткен жеңімпазға тәж кигізілді. Өзге үміткерлерде марапатсыз қалмады. Аруларға зор қошемет көрсетіліп, бағалы сыйлықтар табысталды. ERG-дің 25 жылдығына ауқымды шараның өтуі компания басшылығының аталмыш сұлулық байқауын алдағы уақытта дәстүрлі түрде өткізуіне негіз болды. Бүгін облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығында 2 жұлдыз музыкалық байқауы өтті. Оған қаладағы 3 жылды оқытатын орта мектептерден 7 және 13 сынып аралығындағы оқушылар мен ұстаздар қатысты. Жұлдыз Мирханованың репортажы. Жұлдыз Сүйінш Қали бүгінгі байқауда ұстазмен қосылып ән шырқады. Жас әнші нөмірі 18-ші орта мектепте 8-ші сыныпта оқиды. Ол бір апта бұрын бұл байқауға ұстазы Айғанша Құдайбергенова мен бірге даярланған. Орыс тілінің мұғалімі оқушысының ұсынысын қабыл алған. Ұстаз бен шәкірт қазақ және орыс тілдерінде бірнеше ән шырқады. Осы 2 жылды сайыста келіп отырмыз. Бұл осы сайысқа біз класс жетекшіммен, яғни орыс тілі мұғалімнен осы сайысқа келіп отырмыз. Осы сайысты дайындықта мен 1.7-де дайындалдым. Апаймен дайындаған өте қатты ұнады. Бұл сайысты біз ана жылы мектепшілік және де осы жылы қалалыққа қатысып отырмыз. Байқауға қатысқан барлық жұлдызды жұптар мультфильмдерден үзінді орындап, ретро-эстрадалық бағыттарда әндер шырқады. Биыл алғаш өткен байқауға қатысуға жалпы саны 16 мектептен өтініш түскен. Балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығы мен қалалық ғылыми әдістемелік орталығының жоспары бойынша қалалық 2 жұлдыз біздің қаламыздың Ақтөбе қаласының 150 жылдығына арналған конкурс өткізілгелі отыр. Бұл конкурстың мақсаты мұғалім мен оқушының бірігіп музыкалық шығарма орындауы арқылы шығармашылық белсенділігін арттыру. Біздің қаламыздың жалпы білім беретін 16 мектебінен 32 қатысушы қатысып отыр. Оқушының жасы 7-10 класс аралығында және бір мұғалім. Байқау қорытындысы бойынша жұптар арасында үйлесімді дауыс, ең сүйкімді жұп, көрермендер көзайымы үздік ретро ән номинацияларына лайықтылар таңдалды. Жеңімпаздарға қалалық ғылыми әдістемелік орталығының дипломдары мен бағалы сыйлықтары табысталды. Жұлдыз Мирханова, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Өңірдегі дене мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған спорт клубына биыл 5 жыл толды. Осы уақыт ішінде атқарылған жұмыстарды бүгін клуб басшылығы қорытындылады. Жиынға облыстық білім басқармасы спорт мектептерінің өкілдері қатысты. Клуб спортшылары 5 жылда 130-дан астам спорттық жарысқа қатысқан. 2018 жылы есту қабілеті зақымданған спортшылар арасында республикалық спартакиадада облысымыз 2-ші орынды иеленді. Ал жекелеген спорт түрлеріне келетін болсақ, жеңіл атлетика, теннис, отырып ойнау волейболы,
тағы басқа спорт түрлерінен ұлттық құрама мүшелеріміз бар. Бұйыртса осы алдағы жылы, алдымыздағы жылы мүмкіндік шектеулі адамдарға арналған спорт кешенін салу жоспарлануда. Еркін күрестен әлем чемпионатынан Малайдар Бексұлтан деген спортшымыз күміс медальмен оралды. Ол да бір жетістік деп ойлаймын клуб үшін. Дене мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған спорт клубында 900-ге жуық жан спорттың 18 түрімен айналысады. Биыл Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті жанынан параспортшылар үшін арнайы спорт кешені ашылады. Спортшылар 130-дан астам республикалық, 24 халықаралық жарыста бақ сынаған. Жүлдегер атанғандар көп, дейді клуб басшылығы. Бүгін достық су спорты кешенінде өткен баспасөз мәслихатында республикалық жауынгерлік қауымдастығының бас директоры Абат Иманбаев өңірдегі өкілді таныстырды. Жауынгерлік өнер қауымдастығының аймақтағы өкілі болып облыстық спорт басқармасының басшысы Мейрамбек Махамбетов тағайындалды. Өткен жылдың 26 қарашасында Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы олимпиада ойындары болып саналмайтын спорт түрлері жауынгерлік өнер қауымдастығының құрамына енетіндігін жариялаған еді. Бүгінде ассоциацияның әр аймақтағы бөлімшелері ашылып, өкілдері сайланып жатыр. Бүгін облыстық спорт басқармасының басшысы Мейрамбек Махамбетов қауымдастықтың облыстағы өкілі болып ресми түрде тағайындалды. Аккредитациядан өткен 20 спорт федерациясы енген қауымдастық 4 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Каратэ, күрес, аралас шекпежек және барлық дене мүшелері айқасуға рұқсат етілген спорт түрлерден өнер көрсететін спортшылардың мәселелері ендігі жерде осы ұйымда шешілетін болады. Я очень рад, что все федерации, которые... Бүгін қауымдастықтың филиалы ашылып, өкілі тағайындалып жатыр. Ақтөбеде әлем чемпиондары көп. Олар облыс мақтаныштары. Кеше мен 4 секцияны аралап шықтым. Балалар мен ересектердің жаттығып жатқанын көрдім. Бір секцияда кешкі сағат 10-да 200-ден аса бала жаттығуларын аяқтап шығып жатты. Олар әрине болашақ чемпиондар. Аралас шекпе-жекке келер болсам, әуесқой және кәсіби деңгейде біздің спортшылардың биіктерден көрінер күні алыс емес. Сәуір айының соңғы аптасында Азия чемпионаты өтеді. Осы чемпионатта Біріккен федерация құрамасы алғаш рет толық құрамда өнер көрсетеді. Жаңадан құрылған жауынгерлік өнер қауымдастығы құрамындағы спорттық федерацияларға заң, әкімшілік және қаржы тұрғысынан қолдау көрсетеді. Сондай-ақ спортшыларды сақтандыру қауымдастықтың басты міндетінің бірі болмақ. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, Тәулік. Ресторан Акбусага – это отличное место для проведения важных событий в вашей жизни. Свадьбы, банкеты, садака и другие торжества с просторным банкетным залом до 270 человек с неповторимым интерьером. Широкий ассортимент блюд национальной и европейской кухни с отличным вкусом. Мы находимся по адресу поселок Заречный, 3, по Хромтауской трассе. Наши контакты 24-75-24, 8-701-605-78-84. Біз көп жағдайды бастан кешірдік. Біз кез келген қиындықты жең аламыз. Ен далада көш қонып жүрдік, қалаларда тұрғыздық. Майданға бардық, жеңіспен оралдық. Станокты меңгердік, таңды да игердік. Темір балқыттық, қаршыға ұмтылдық. Себебі біз қазақстандықтармыз. Сенің өз жеріңе не қалдыратының маңызды. Ниал кейзі жетістіктің жолы. Хабардар бол, тонуста бол. 101.4 FM Ақтөбе радиосы. 101.4 FM Ақтөбе радиосы.